сәлеметсіздер, құрметті жүрек мүшелері. Менің атым Айдана, мен химия пәнінің мұғалімі болып табамын. Бүгінгі менің жобамның тақырыбы титрлеу арқылы апельсин құрамындағы С дәрумені мөлшерін анықтау. Яғни бұл жобаның мақсаты титрлеу арқылы қандай да бір шырынның құрамындағы С дәрумені мөлшерін анықтау. Және яғни витаминология саласына үлес қосып, табиғи және қаптамадағы апельсин шырындарының дәрумендер тұрғысынан айырмашылықтарын табу. Жалпы зерттеу кезеңдері апельсин шырыны ерекшеліктерін сипаттау, әртүрлі шырын құрамын анықтау және қай шырында дәрумен мөлшері көп екендігін дәлелдеп табады. Яғни біз бұл тақырыпты алып тұрған себебіміз, өздеріңіз білетін витамин С бұл өте күшті антиоксидант болып табылады. Және де бұл адам ағзасына алып келер пайдасы көп, яғни ол иммунитеттің қалыптасуына әсер етеді. Сонымен қатар біз алып отырған бұл апельсин шырыны, өздеріңіз білесіздер, апельсин құрамында көптеген витаминдер болады. Яғни біз бұл зерттеуге алып отырғанымыз, яғни титрлеу әдісі, ол титрлеу дегеніміз ертіндідегі, яғни біз витамин С-ны аскорбин қышқылын анықтап тұрмыз ғой, яғни ертіндідегі аскорбин қышқылының мөлшерін осы әдіс арқылы анықтау болып табылады. Бұл біз зерттеу нәтижесіне алынған үш түрлі шырын алынды. Бұл жерде бастапқыда кәдімгі пакеттегі сок қаптамадағы, және де екінші бөтелкедегі шыны бөтелкедегі сок. Шырын бұл яғни 100% шырын деп құрамында жазылған. Сол себепті үш түрлі, үшіншісі табиғи апельсиннің өзін алып тұрмыз, яғни апельсин сығындысы. Яғни біз үш түрлі шырынды алдық, жаңа айтып өткендей, бұл жерде біз яғни индикатор қосамыз. Алдымен индикатор ретінде біз крахмал ерітіндісін алдық. Крахмал ерітіндісінің 1% ерітіндісін ала отырып, ол жерде алдымен мысалы үш шырынды алып, соған крахмал ерітіндісі қосылады. Крахмал ерітіндісі яғни индикатор. Кейіннен біз яғни йод ерітіндісі жасалынады. Йод ерітіндісі кәдімгі дәріханадан алуға болатын қарапайым түрдегі, немесе люголь ерітіндісі дейміз. Йод ерітіндісін ол бірнеше есе сұйылтылады. Сұйылтып барып, яғни сол біз жаңағы алған апельсин шырындарына бүйретке арқылы, яғни ол бүкіл құрал жабдықтар химия кабинетінде бар, бүйреткеге құйылып, белгілі бір мөлшерде, егер мысалы 20 мл алатын болсақ, йод ерітіндісін, яғни оны ерітіндіге тамыза отырып, тамшылата отырып, бастапқыда түсі өзгереді, яғни оның құрамындағы апельсин шырынындағы витамин С мөлшерінің жаңа түсі өзгерген арқылы байқауға болады. Біз мына жерде қарасаңыздар, міне алдымен жаңа айтып өткендей люголь ерітіндісін дайындап аламыз, яғни йод ерітіндісін дайындап. Ол йод өте сезімтал, сол себепті оны қараңғы бөлікте сақталынады. Одан кейін осы титрлеу әдісі арқылы мысалға үш рет қайталанып жасалынады. Яғни ол бастапқыдағы мысалға жасалған йод ерітіндісін қосқаннан кейінгі түсін өзгертеді. Яғни қою көкшіл түске өзгергеннен кейінгі мысалға бастапқы алынған йод ерітіндісімен және соңғы жаңағы жұмсалған йод ерітіндісін есептелінеді. Және де бұл жерде барлығын мысалы жасалған оқушыларына жақта көріп отырсыздар, дәптерге жазылып отырады. Содан кейін барып оны есептеулер жүргізу арқылы орташа құрамындағы витамин С-ның мөлшерін анықтайды. Қорыта келгенде мысалға қораптағы апельсин шырынында қораптағы апельсин шырыны және 100% бөтелкедегі шыны және табиғи апельсин сығындысындағы құрамындағы апельсин витамин С мөлшерін анықталды. Яғни табиғи апельсин сығындысында витамин С мөлшерінің жоғары болатындығы анықталды. Яғни нәтижеге келетін болсақ, апельсин шырындағы С дәруменінің пайдасын білді бұл жерде балалар, яғни ол титрлеу әдісін қолдана білді. Осы әдіс арқылы қандай
шырында, яғни табиғи қаптамада, табиғи шырын ба, немесе қаптамада, немесе бөтелкедегі шырындарының құрамындағы белгісіз, яғни қажетті витаминсының мөлшерін анықтады балалар.